Жұрттың пікірі маңызды. Қала әкімі Мейрам Қожықов Федоровкадағы қараусыз қалған мәдениет үйінің тағдырын түпкілікті анықтап, қала тарихымен тамырлас болған ғимаратты не қалпына келтіруді, не бұзуды ұсынып отыр. Мейрам Қожықов бір кездері қызмет еткен Федоров мәдениет үйінің ғимаратын назарға алды. Сыртынан фильмге арналған жиындық сияқты көрінсе, іші одан бетер аянышты және күйреу жағдайында болғандықтан адам өміріне қауіп төндіреді. Тонаушылар қолынан келгеннің бәрін әріктеп алуға, бұзуға, шығаруға тырысқан. Бұл бір кездері коммуналдық меншіктен шығып, жеке меншікке сатылған ғимарат. Өздеріңіз түсінгенде иесі бар екеніне қарамастан ғимарат қиратылған. Илья, ну рассказывайте, показывайте. Что-то прям ходим аж. Илья хани айта ғой көрсетіңіздер. Федоров мәдениет үйінің жағдайы қалай екен? Ғимараттың жағдайы қалай болуы керек? Бұл ғимараттың қайта қалпына келтіру керек пе? Мұндай мәдениет үйі Саранда бар. Сырты мықты болғанымен іші қорқынышты емес пе? Қасбетінде колонналары бар және іргелес алаңға қарайтын жарты шеңбер балконы бар үш қабатты ғимарат өткен ғасырдың 50-ші жылдарында Карлак тұтқындары, жапондық әскери тұтқындардың қолымен салынған. Зәулім ғимарат бүкіл Қарағанды облысының демалыс орны болды. Мұнда концерттер, фильмдер көрсетіліп, би кештері өтті. КСРО ыдырағаннан кейін 90-ші жылдардың басында тарихи мәдени қондылығы өте зор. Федоров атындағы мәдениет үйінің ешкімге пайдасы жоқ болып шықты. Қаланың да ғимарат иесінің де жөндеуге ақшасы болмаған. Ол жерде сахна болуы керек. Саран қаласында мәдениет үйінің көшірмесі сіздің меншігіңізге өткеніне 9 жыл болған. Оның алдында қаншама жыл бос тұрды. Үлкен залы, кіші залы бар. Үйірмелер ашуға болады. Көп жылдан бері бұл мәселе көтеріліп келе жатқан бұл ғимаратқа билік ақыры араласты, олар есін тапты. Ол құжатты ретке келтірді, билік ғимаратқа баға берді, бірақ олар әлі де құрылыс сараптамасын қажет етеді. Оны қалпына келтіруге бола ма, жоқ па, уақыт еншісінде. Ол жерге көпірге дейін аллея орнатуға болады. Мен көпірден жеке жол жасап, осы ауданға жеке жол жасау жоспарында айттым. Қымбат болса да жоба жақсы. Бұл мәдениет үйін қайта қалпына келтіруіміз керек. Болмаса тағдырын шешу керек біз. Бұл ауданда мәдени демалыс шараларын өткізу үшін бас қосатын орын жоқ. Сондықтан бұл да үлкен мәселе туындап, Мейрам Қожықов өз ойын ортаға салып, тұрғындардың пікірін білгісі келді. Я вот просто что хотел спросить. Менің сұрайын дегенім, тұрғындар бұл ғимаратты қайта қалпына келтіруге қалай қарайды? Кез келген нысанды қалпына келтіруге болады. Бұл нысандарды бұзып, жаңасын салған дұрыс па? Қара халықтан кеңес сұрап, ақылдасқым келеді. Өз ойларыңызды айта кетсеңіздер. Жарылғап Жақпар, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна.